Ал 7-20-25 бағдарламасы үйсіз жүргендердің үмітін оятқанымен бұл жоба дұрыс жұмыс істемейтір. Тіпті кейбір облыстарда осы уақытқа дейін 10 адамға да несие берілмеген. Сол себепті президент әкімдерді қатты сынғалған еді. Бүгін жауапты тұлғалар ипотека алатындарға алғашқы жарна үшін 1 000 000 теңге субсидия беретін жариялады. Ал осы күнге дейін 2 000 тұрғынның ғана өтініші қабылданыпты. Я предупреждаю всех акимов, это будет оценка вашей деятельности в конце года. Перейдете вы на 2019 год или нет в этой должности? Президенттік сөзі тиіп кетті ме, әлде әкімдермен бірге жақсы жұмыс жасап кетті ме? Бүгін баспана ипотекалық ұйымы бір амалын тауып бастапқы жарнаға 1 миллион теңге береміз деп қуантып тастады. Бірақ бюджеттік сала қызметкерлері үшін ғана. Бұны өзі жергілікті әкімшіліктердің өздері шешетін болады. Ол қай жерде беріліп, қай уақытта жаңағыдай қайтарылатын. Бұл жерде біздің жаңағыдай ұсынысымыз бойынша 2 жоба бар. Біріншісі жаңағыдай қайтпайтын көмек ретінде беріледі. Екіншісі ұзақ мерзімді несие пайызсыз жаңағыдай қайтарылымы бар, бірақ несие ретінде берілетін болады. Ал сертификат бұйырмағандарға тиісінше алғашқы жарнаны өздері жинап, пәтер алуға өздері қамдануларына тура келеді. Сол алғашқы жарнаны жинау өзі барлығына бірдей жеңіл емес сияқты. Әсіресе еңбек жолын енді бастаған жастарға. Астана қаласына 25 миллионға дейін кредит алуға болады. Бірақ ең басты шарт, сенің зарплатың 200 мыңнан кем болмау керек. Мен мысалы жақында үйлендім. Маған қиындау болады өзіме. Сол. Ал бірақ мен сияқты жастар қанша әлі қалады? Банктер бағдарламаға қатысамыз деп қуана келіскенімен, клиент келгенде өздерінің шарттарын тізбектеп шыға келеді. Айталық 15 миллион теңгенің пәтерін алғыңыз келсе, айлығыңыз 120 мыңнан кем болмауы шарт. Жалпы сіздің кірісіңіз жетпелікті болмаса, сіз қосалқы қарыз алушыны тартуға мүмкіндігіңіз бар. Өкінішке орай, бұрынғы несиелер төлемінде несие тарихыңыз жаман болса, осы кредитті аламайды. Ал қазірге дейін ең көп өтініш Алматы мен Астана тұрғындарынан түскен. Солтүстік Қазақстанда 2 адам өтініш берсе, жаңа құрылған Түркістан облысында ешкім ұялуға тілек білдірмепті. Айжан Оралбекқызы, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана.